мен ән айтпаймын. Маған егер Құдай өзі адамды бір нәрсені қысып қояды ғой. Маған ән берсе, мен баяғы үйде отырмай, арлап ақан сен бір жамсап кетіп сондықтан биді де билеген кезінде. Менің ептеген ақындығым бар, мен сендерге қазір осы жерде отырмыз ғой, тойдың болғанынан боласы қызық дейді. Бәрінде жас болған шығарсыңдар, бәрінде бүлдіргендер қырға бардыңдар ғой, қыз жігіт болып. Онда бозбала бойы жетпеген кездері. Мен өзімнің бір өлеңімді оқып берейін. Осыдан 20 жыл бұрын жазған. Ол 9 жаста жазған. Сол жазған қызым, жатқан жері жарық болсын, ковидтен былтырған қайтып отырған ешкім. Алмаш қой ек. Алмаш. Ол көршіміздің да. Бүдірген ау бүдірген, балдамыңды кім білген. Бүдірсіндей бір қызбен бірге теріп жүрдім мен. Шілденің шағы тымық күн, шалғынды дала тұнып тұр, шелектеп жисаң әнекей, шаршауды мүлде ұмытқын. Аяғын бассаң қайдада, алаулап тұрған айнала, ақырын барып садағын, үзесің ептеп жай ғана. Ақтығын басып солықтың, ауызға сосын тоғытқын, алдыңда айдай арымен, Алла тек мұны көріп тұр, қып-қызыл ерім бояқтай, қояма сезім оятпай, құшаққа қысып сол қызды, қанған бір сонда қояқтай. Бүдірген ау бүдірген, балдарымды білдірмен, бүліндім сосын бүліндім, бәрін сезім бүліндім.